Саламатсыздар ма, құрметті әріптестерім, бастауыш сынып мұғалімдері. Бүгінгі күні біз сіздермен қазақ тілі оқу бағдарламасын жүзеге асыру барысында сұрақ қоюдың қаншалықты маңыздылығына тоқталамыз. Сұрақты кім қою керек? Оқушы ма, әлде мұғалім бе? Сұраққа кім жауап беруі керек? Ал сұрақ қою ол оқу үдерісіне қандай қолдау көрсетеді? Мұғалімнің оқушыларға бағытталған сұрағы бұл қарапайым, нені есте сақтады деңгейінен жоғары болуы тиіс. Яғни оқушының себеп салдарын түсіндіруге, өз ойын бағыттауына, өзінің белгілі бір пікірін қалыптастыруына бағыттауы керек. Яғни мәтінмен жұмыс немесе тыңдаулы материал негізінде оқушылардың өзара сұрақ құрастыру, сұраққа жауап беру дағдыларын қалыптастыру аса маңызды. Сондықтан да бұл сұрақтарды мәтінмен бірден оқушы қоя алмайды. Сұрақ құрастырудың қарапайым тәсілі арқылы жүруіміз керек. Яғни оқушыларға топта қағазға салынған зат берілуі мүмкін. Бұл заттың ішіндегі зат не екенін анықтау үшін оқушылар әрқайсысы бір-бір сұрақтан қояды. Яғни, егер де сұраққа әлі де қайталанбай сұраққа жауап берілмесе, енді оны ұстап көріп, бұл қатты зат па? Ал бұл затты қай жерде қолдануға болады? Неге сұрақтарды балалар өздері топта талқылап, сұрақтардың тізімін жазып түсіруіне. Бірнеше рет сұрақтардың үлгісінің, бірнеше сұрақ үлгісінің ісінен ең тиімдісін іріктеп алуына, яғни осы затты не екенін анықтауға мүмкіндік берген сұрақтарды табуына болады. Бұл берілген заттар қарапайым оқушылардың өмірінен алынған заттар болуы мүмкін. Мысалға, мынау жаңғақты кәмпит. Ал бұл шыққан затты енді қалай сипаттаймыз? Бұның пайдалылығы қанша? Зияны қаншалықты болуы мүмкін? Қалай қолданған жөн тұрмыста? Бұл сабақтың нағыз астарлы тәрбиелік мәніне, өмірмен байланысына қызмет етеді. Сұрақ қоюды күрделендіре түсу дағдыларын қалыптастыру үшін визуалды материалдар, суреттер пайдалануға болады. Осы суретке қарап, қандай екі сұрақ қояр едің? Немесе екі қаланы салыстыруға бағытталған қандай сұрақ қояр едің? Немесе себеп салдарын анықтауға байланысты қандай сұрақ қояр едің? Неліктен әлі қар бар? Бұл сұрақтардың барлығының тиімді болуы үшін оқушыларға үнемі қойылған сұрақ нақты және түсінікті болуы керек. Мысалы, есте сақтауға бағытталған сұрақтар. Мақтағыз бен мысық ертегісінің негізінде алатын болсақ, оқиға қалай басталып еді? Оқиға орнын сипаттап бере аласыз ба? Немесе түсіну, мақтағызды қандай кейіпкер деп ойлайсың? Ал мысық қандай кейіпкер? Бұл көріністі егерде оқушылар сахналап, өзі көрсете білетін болса, ол қолдану деңгейі. Яғни, егерде мақтағызбен кездессең, одан қандай сұрақ қояр едің? Талдау барысында бағыттап, яғни мақтағызбен келесі бір кейіпкерді, мысалыға қызыл терпекті салыстырайық. Олардың қайсысы мейірімдірек деп ойлайсың? Немесе бағалау деңгейіндегі сұрақтар қоюға болады. Бұл ертегіні қалай бағалайсың? Қаншалықты ертегі саған ұнады? Және неліктен бұл ертегіні тағы да басқа балалар оқысын, білсін деп неге айтуға болады? Яғни жасау, жинақтау барысына құрастыру деңгейіне келген кезде сұрақты
яғни осы ертегідегі қай бөлігін қайта құрастырып жазар едің? Сен өзің ертегі құрастырушы болсаң, яғни кейіпкердің іс-әрекетін өзгерте ма, жоқ әлде жаңа кейіпкерлер қоса ма? Оқушының яғни қиялына мүмкіндік беретіндей бағыттаушы сұрақтар болу керек. Оқушылардың кез келген сұрақты талқылау, жауап беру барысында сұраққа қате жауап бердім деген үрей болуы мүмкін. Сондықтан да оқушылардың сұраққа дұрыс жауап беру барысында әрқашанда үнемі бір ғана дұрыс жауап болады деген пиғылдан кетуіміз керек. Әрқашанда оқушы өзінің көзқарасын, пікірін білдіру барысында өзінің ойын дәлелдеуге, өзінің көзқарасының дұрыстығын көрсете білуге мүмкіндігі болу керек. Және ол өзінің көзқарасын топ мүшелерінің пікірімен санаса отырып кейде пікірін өзгертуге мүмкіндігі болу керек. Сондықтан да бұл психологиялық жағдаятты ескеру өте маңызды. Бұл процестердің барлығы мәтінмен жұмыс, мәтін бойынша сұрақ қою және оған жауап беру процесіне, үдерісіне жалғасады. Мәтінмен жұмыс барысында оқушыларға мұғалімнің көрсетілімі, яғни мұғалімнің үлгілі, ашық және жабық түрдегі сұрақтар берілген үлгісі болу керек. Оқушыларды әрқашанда тек қана нені көрді, білді, фактіні анықтауға ғана бағытталған сұрақтар емес, үнемі ойлануға итермелейтін, өзіндік пікір айтуға бағыттайтын сұрақтарды көбірек құрастыруын мадақтап, осыған көңіл бөліп бағалап отыруымыз шарт. Осымен біз сіздермен сұрақ қою әдісі, сұрақ қою мақсатына арналған кездесуімізді аяқтаймыз. Сау болыңыздар.